Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының іске асыру шеңберінде электрондық қылмыстық іс модулі әзірленді. Жоба төрелік сот жүйесімен және Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің қылмыстық атқару жүйесінің комитетінің дерекқорымен интеграцияланған. Бұл қылмыстық процестің барлық сатыларын цифрландыруға мүмкіндік береді. Жаңа әзірлеменің басты айырмашылығы қылмыстық процеске тартылған азаматтардың конституциялық құқықтарын қамтамасыз ету. Қостанай облысында электронды қылмыстық іс жүргізу қарқын алып келеді. Егер 5 жылда бұрын аймақта 1600-ден астам құқық бұзушылық электрондық форматта тіркелсе, өткен жылы бұл көрсеткіш 10 есеге жуық өсті. Мұндай жұмыс форматы уақыт пен қаржы қаражатын процесті үнемдеуге оң әсер етеді. Тергеу мерзімін қысқартып, қылмыстық процестің ашықтығына кепілдік береді. В рамках реализации плана 100 нақты қадам жобасы аясында комитет тарапынан интернет порталдарға қылмыстық құқық бұзушылық картасы жасалып, іске қосылды. Осыған орай өңірдегі қылмыстық құқық бұзушылық деңгейі анықталды. Карта онлайн режимде жұмыс жасайды. Құқық бұзушылық туралы деректерді кез келген уақытта сайттан алуға болады. Енгізілген жоба қылмысты болдырмау деңгейін түсіріп қана қоймай, жедел іздестіру немесе халыққа тиімділігін арттыруда оң әсер етпек. Қылмыс картасының көмегімен өңір тұрғындары қаланың қылмыстық аудандар деңгейін анықтай алады. Мысалы, баспана алу кезінде немесе балаларға мектеп таңдау кезінде көмегін тигізбек. Құқық қорғау органдарының жұмысындағы бұл жаңашылдық жедел іс-шараларды күшейту кезінде қауіпті учаскелерді анықтауға мүмкіндік бермек. Карта онлайн режимде жұмыс істейді. Жасалған құқық бұзушылықтар туралы мәліметтер автоматты түрде көрсетіледі. Процесс цифровизации административного производства. Цифрландыру процесі цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында 2017 жылы шілде айынан басталған болатын. 2020 жылы жаңа өзгертулер енгізіліп, қағаз бастылықтан құтылу үшін электрондық форматқа көшу жеделтілді. Келесі айтарлық жағдай жол көлік оқиғаларын алдын алу және қауіпсіздігін сақтау мәселесі. Цифрлық форматқа көшу арқылы комитет осы мәселелерді болдырмауға көп септігін тигізбек. Электрондық форматтың бірқатар артықшылықтары бар. Мұнда құқық бұзушы туралы мәліметтер автоматты түрде жүктеледі. Арнайы есептер бойынша тексеру жүргізіледі. Азаматтың іздестіруде жүргені не жүрмегені анықталады. Тағы бір карта жол көлік оқиғаларын көрсетеді. Уәкілетті органдар жолдардың неғұрлым авариялық қауіпті учаскелерін анықтауға, жол көлік оқиғаларының себептерін талдау үшін электрондық құжатты пайдалана алады. Управлением акимата, акимом городов и районов необходимо на постоянной основе. Қала мен аудан әкімдеріне қылмыстық құқық бұзушылық картасын барынша қолданысқа енгізу керек. Жол көлік оқиғаларына талдау жасап, келеңсіз жайттардың шығу салдарын осы жобамен тиімді шешуге мүмкіндік болмақ. Қысқа уақыт ішінде электронды форматтағы картаға керек жабдықтарды алуды жүктеймін. Несвоевременное принятие мер по подготовке к переходу на электронный формат ведения административного производства. Өңір басшысы Қарасу, Сарыкөл, Қостанай аудандары мен Арқалық қаласының әкімдеріне мамыр айының соңына дейін құқық қорғау органдарын техникалық жарақтандыруды қамтамасыз етуді тапсырды. Қаражат жергілікті бюджеттен бөлінетін болады. Рахат Сейтхан, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.